Мысыр президенті Хосни Мубарак өз өкілеттерін біраз бөлігін вице-президент Омар Сулейманға тапсырды, бірақ қызметінен кетуден бас тартты. Президенттің айтуынша, ол елді саяси дағдарыстан шығаруға көмектесетін конституцияның 6 бабына өзгеріс дайындаған. Ең бастысы биліктің үнемі ауысып тұруы және сайлаудың әділ өтуіне жағдай жасау дейді. Египетті 30 жыл басқарып келген Хосни Мубарак президенттің қызметінен кетуін күткен Тахрир алаңындағы жүздеген мың адам Мубарактың бұл үндеуін наразылықпен қарсы алды. Президенттің мәлімдемесін теледидардан тыңдаған халық үндеуінен кейін кет деп ұрандаған. Күн сайын көше наразылығына қатысып жүрген адам саны көбейіп келеді. Бүгін жұма намазынан кейін жоспарланып отырған шерулерге 20 миллион адам қатысады деп күтілуде.